ән айта білсеңіз, баратын жеріңізге таксимен тегін жетуге болады. Көлігін караоке аппаратымен жабдықтаған украиналық такси жүргізушісі жолаушыларды жақсы ән айтып берсе, тегін жеткізіп тастайды екен. Ол жолаушылардың орындаған әнін видеоға түсіріп, YouTube-тағы жеке арнасына салып отырады. 41 жастағы жүргізуші көлігіне отырғандардың арасынан мықты талант иесін табам деп үміттенеді екен. Өзі де өнерден кенде емес. Ол өлең шығарып, музыка жазып, шығармашылықпен айналысатынын айтқан. Өнерді түрлі салада қолдануға болады. Джакартада ерекше қуыршақ театры бар. Бұл 15 жасар баланың идеясы. Қойылымдарында пластиктен жасалған қуыршақтар балаларға қоршаған ортаны таза ұстау мен қорғаудың маңызын түсіндірумен айналысады. Актерлердің жасы 7-ден 16-ға дейін. Балалар әлемдегі климаттың өзгеруіне бей-жай қарай алмайтындарын, пластик ыдыстардың қоршаған ортаға келер мың жылдық зиянына қатты қынжылатынын айтады. Сондықтан осы зиянды дүниенің өзін пайдалы іске жұмсауды ойластырған. Олар әлемнің тазалығы әр үйден басталады деген ұран ұстанады. Непал альпинисі дүниежүзіндегі ең биік шыңға 6 айдың ішінде шығып, әлемдік рекорд жасады. Британия корольдігіндегі элиталық теңіз полкында қызмет еткен Пуржал, рекордының басын Непалдағы биіктігі жағынан әлемде 10-ші орында тұрған Аннапурнаға шығудан бастаған. Ол дүниежүзіндегі 14 ең биік шыңды бағындырған 40 альпинистің қатарына енді. Америка президенті Дональд Трамп пен жұбайы Мелания Трамп Ақ үйді әлем анимациясының басты кейіпкерлерін қабылдады. Супер кейіпкерлермен бірге келген балалар ел президентінің қолынан тәттілер жеп, естелікке сыйлықтар мен кәмпиттер алды. Шоколадты жеумен қатар одан тәтті киім жасап шығаруға да болады. Париждегі сән көрсетілімінде модельдер шоколадтан көйлек киіп шықты. Бұл Францияда өткен ерекше жәрмеңкеден көрініс. Шоколад өндірушілер дизайнерлермен бірге отырып, тәттілер өндірісін осылайша насихаттауды қолға алған. Дизайнер Эльза Муза бір көйлек дайындау үшін 2000 шоколад маржандарын пайдаланғанын айтады. Ертеңге дейін жалғасатын Париждегі шоколад жәрмеңкесіне әлемнің 20 елінен 500 қатысушы келді.